Басты ақпараттарына жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Алдымен аңдатпа. Елімізде темір жол өткелдері жетіспейді. Салдарынан жыл басынан бері 10 адам пойызасына түсіп мерт болған. Ақталмаған үміт. Жамбыл облысындағы Жарлысу ауылында 3 жыл бұрын пайдалануға берілген су тарату станциясы пайдаға аспай қалды. Тал суға зар болған халық оның игілігін көріп үлгермеді. Англиядағы өзендердің экологиялық жағдай алаңдатарлық, 80% талапқа сай емес. Бұған не себеп? Жезқазғанда алдағы айда 1000-нан астам тұрғын көгілдір отынның игілігін көре бастайды. Қаланы газдандыру жобасының екінші кезең аясында Бекболатсай және Қостангелді шағын аудандарында газ құбырын тарту жұмыстары аяқталды. Қазір нысанды қолданысқа беру үшін тиісті құжаттар рәсімделіп жатыр. Жезқазғанды газбен қамту жұмыстары қаланың шеткері аудандарынан басталған. Былтыр Талап ауылы, Қабанбай және Бөгенбай шағын аудандары көгілдір отынмен қамтылды. Ал Бекболатсай және Қостангелді елді мекендеріне құбыр тарту жұмыстары жарты жылға жалғасты. 2,10 миллиард теңгеге 43 шақырымдық магистральдік және орамжілік құбыр жүргізілді. Құбырларды күтіп ұстайтын Газтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы Жезқазған филиалына беру жұмыстары жүргізілуде. Олар жұмыстың жаңағы толық аяқталу барысын тексеріп, белгілі бір ақауларды жою бойынша хат жолдады. Мердігер тарапынан ол ақаулар жойылуда. Енді осы маусым айында пайдалануға беріледі ол нысан. Иван Кучерявек Жезқазғанның байырғы тұрғыны. Арқаның Алтай қысында көмір жағып күл шығарудан құтылдым дейді. Зейнеткер алғашқылардың бірі болып көгілдір отынды үйіне кіргізіп алған. Дегенмен іргедегі отынды ішке жеткізуде арзанға соқпағанын айтады. Ну, конечно, больно дороговато это. Бәріміз газдың келгенін асыға күтіп отырмыз. Әрине, үйге тарту шығыны зейнеткерлер үшін өте қымбат. Тұрғындардың басым бөлігі зейнеткерлер. Құрылғымен қамту және үйге құбыр кіргізу есепте келгенде 1 миллион теңгеге дейін жетеді. Ондай ақша зейнеткерлерде қайдан болсын? Газды үйге кіргізу орташа есеппен 800 мың теңгеге шыққан. Әрине, үйдің аумағы мен газ пешінің қуатына байланысты одан да қымбат болуы мүмкін. Сондықтан жергілікті әкімдік тұрмысы төмен отбасыларға жеңілдік қарастырып жатыр. Мәслихат мақұлдаған жоба аясында ондай әр отбасыға 250 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қолдау жасалатын болады. Қазіргі таңда енді жер үйде тұратын осал топ азаматтарының мониторингісі жүріп жатыр. Сол арқылы біз қанша азамат осы топқа жататындығын және қанша азамат сол жер үйде тұрып және де оған осы газдандыруға ақша бөлу керектігін анықтап жатырмыз. Қазір Кенесары шағын ауданында орамдық құбыр тарту жұмыстары 50% орындалды. Одан әрі кезекте жаңадан бой көтеріп жатқан Батыс ауданы. Жезқазған қаласын газдандыру жобасы облысты дамытудың кешенді жоспарына енген. Толығымен 2026 жылы аяқталады. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Гүлшахир Серікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы. Былтыр Астанада тұрмыстағы зорлыққа қатысты 17 мыңнан астам шағым түскен. Алайда әлімжеттік көрсеткендердің 3-тен 1 бөлігі ғана сот үкімімен жауапқа тартылды. Қоғамдағы зорлық мәселесінің шешілмегені осыдан-ақ білуге болады. Тұрмыстағы қоған лоқыға тоқтау салып, жәбір көрсеткендерді қорғау мақсатында биыл әкімшілік және қылмыстық заңнамаға өзгертулер енгізілген. Осы ретте арнамыздың түсірілім тобы полицейлермен рейдке шығып, отбасылардағы әлімжеттік мәселесіне үңілген еді. Былтыр бетімді сындырып кеткен едім, сол бойынша қазір адвокат жалдадым. Іс әлі аяғына жете алмай жатыр. Бұрынғы күйеуінен көрген қорлығын айтып беруге келіскен келіншектің бет жүзімен есімін жасыруды жөн көрдік. Өйткені 2018 жылы ажырасып кеткенімен бұрынғы жұбайы әлі күнге дейін маза бермей келеді. Қазір амалсыздан екі бүлдіршінімен Астанадағы дағдарыс орталығын паналап отыр. Соңғы рет осы Нарбежидің көшесінде осыға түспей тұрып, азаңғы сағат түнгі үште мен сені өлтіріп кетемін, балдарды бермесең, отказына жазып болмаса өлтіріп кетемін деп сөйтпеседі. Сағат түнгі үште келіп, үйдің светін өшіріп кетті. Ол камераға түсіп қалды. Сол бойынша участковыға қайта-қайта жаздым, өзімді шақырып бердім. Участковылар алып кеткен опорныйға, оларды түйеп ұрып қайта қашып кетіпті. Ал қазір хабарласам, ісі не болды енді, не болып қалмай ма, сұрау өтіп кетпейді ма, қамалмай қалмайды ма десем, тараздам деп айтты ғой ол деп, солай участковый сөйтеді, Нажмеденовада участковыйымыз. Жәбірленуші келіншек полицияға арыз берген, бірақ іс насырға шапты. Ашуға булыққан бұрынғы күйеуі енді оның анасын қорқытуға көшкен.
Білмеймін, шара олдан, одан қалай құтылудың жолын таппайдым. Полиция департаменті жүргізген рейд кезінде анықталғандай 5 мамырда жазылған соңғы арыз негізінде жәбір көрсетушіге қорғау нұсқамасы берілген, яғни 30 күннің ішінде бұрынға еліне тиісуге еш құқығы жоқ. Егер қорғау нұсқамасын бұзса, онда оған ескерту айтылады, немесе әкімшілік қамауға алынады. Қазір тергеу жүргізіп, әлімжеттік көрсету дерегін анықтаймыз. Негізі, бұл қылмыстық кодекс бойынша қаралатын іске айналып барады. Жалпы зорлық-зомбылыққа қатысты қылмыстық кодекске енгізілген өзгертулерге сәйкес, полицейлер келесі арыз қашан түседі деп күтпей, бірден әлімжеттік дерегін анықтауға көшеді. Айта кетерлігі, денсаулыққа ауыр және орташа деңгейдегі зардап келтірген үшін жәбір көрсетушіге жаза қатаңдатылады. Ол 2 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Заңнамадағы бұл өзгерістер 19 мамырдан бастап күшіне енген. Қазір отбасы тұрмыстық саладан қоңырау кеп түсетін болса, онда сол мекенжайға барып, мекенжайдағы үйдегі тұрмыс жиһаздары, заттары шашылып жатқан болатын болса, әйел адамның немесе жәбірленушінің денесінде жалпы өзінде қандай да бір зорлық-зомбылықтың іздері болатын болса, сол арқылы және бейне жазба арқылы ауызша көршілерінің, туыстарының хабарламалары арқылы хаттама толтырылып, материалды сотқа жіберуге бізде мүмкіндік болады. Бұған дейін іс сотқа жетпей жатып, жәбірленушілер арызын татуластық деп алып кететін. Шын мәнінде олардың мұндай қадамға қорыққаннан баратыны белгілі. Енді сот алдында бірет қана татуласу мүмкіндігі бар. Ал 1 шілдеде күшіне енетін әкімшілік кодекстегі өзгертуге сәйкес, отбасыдағы зәбір көрсетуші үстінен арыз түсірмей-ақ оны жауапқа тартуға болады. Бақтоптаева, Ақылбек Есімсейітов, Хабар 24. Жыл сайын полицияға тұрмыстық зорлық-зомбылық бойынша 100 000-нан астам шағым түседі. Тәртіп сақшылары бұл деректердің ешқайсын назардан тыс қалдырған емес. Алайда жәбірленушілердің 60% арызын кері қайтарып алады. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес полиция бұл жағдайда істі тоқтатуға мәжбүр. Ал биылғы 4 айда 19 000-нан астам адам әкімшілік жазаға тартылды. Айта кеткен жөн, жәбір көрген келіншектер белгі беріп көмекке шақыра алады. Әлемде мұндай тәжірибені жиі қолданады екен. Ал бізде қалай? Жұрт ымдап көмек сұрағанды түсіне ме? Халық арасынан сұрап көрдік. Сіз бұл белгінің не білдіретінін білесіз ба? Яғни көмекке шақыру. Біреуге көмек керек, көмекке мұқтаж деген сөз. Бірге болайық. Білмеймін. Сізді қандай белгі? Бұл тұрмыстық зорлық-зомбылық көрген әйелдердің көмекке шақырғаны белгісі. Сөзсіз. Сәр рахмет. Мына белгі нені білдіретінін білесің ба? Маған көмектес. Ба. Сен оны қайдан білдің? Мен ба, соцсети. Егер бір адам осыны көрсетсе, сен көмектесесің ба? Иә. Не істейсің? Бірінші полицияға звондап көремін. Айтамын адресті примерно. Сөйтіп сол адамға көмектесін, сол маған көмектес деген белгі беріп жатыр деймін. Елімізде жыл басынан бері 10 адам пойыз астына түсіп мерт болған. Көліктегі полиция департамент өкілдерінің айтуынша оқыс оқиғалардың орын алуына теміржол өткелдерінің жоқтығы себеп. Бірақ халықтың өзінен де бар дейді. Яғни азаматтар өтуге тыйым салынған жерден емін-еркін жолды кесіп өтеді екен. Мәселе өзекті. Жауаптылар не дейді? Анық-қанығын тілшіміз айтып берсін. Пешеходымыз міне. Ол пешеходқа кеп пойызға қояды. Жәйреммен түгіскен ауылдарының жүздеген тұрғыны күн сайын өмірін қатерге тігіп тәуекелге бел болады. Себебі осы жеңіс бекетіндегі шойын жолдарымен бір емес, күніне бірнеше рет өтуге мәжбір. Мұндағы жалғыз өткелдің сыйқы осындай. Бәрінен бұрын балалар үшін алаңбыз дейді тұрғындар. Товарный поезд, когда приезжает, он очень долго. Жүк пойызы бірінші жолға келіп ұзақ тұрып алады. Біз екінші жолға жиі келетін жолаушылар пойызын күтіп отырамыз. Жолдың арғы бетіне қалай өтуге болады? Пойыздың астымен қысы жазы жорғалап өтуге мәжбірміз. Балаларын арқалаған жас аналар, жасы келген қариялар барлығына жорғалауға тура келеді. Бұл өте қауіпті. Несколько раз зимой дочь встречалась со станной.
Қыстыгын Астанадан келген қызымды бірнеше рет осы бекеттен күтіп алдым. Келсем, екінші жолда жүк пойыз тұр екен. Жолаушылар пойыз жүріп кетті. Қызым жолдың арғы бетін өту үшін пойыз астымен жүруіне тура келді. Екінші шойын жолға немесе арғы бетке өту үшін жерісті, яки жерасты өткелдерінің болуы маңызды. Бұл ең алдымен тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Жалпы елдегі магистралдық желісінде 82 көпір бар, бірақ елдің барлық бекетінде өткелдер салынбаған. Қазақстан Республикасының қайырлар жинағына сәйкес жаяу жүргіншілер көпірлері тек қана жаңа және жаңғыртылған теміржолдарда ғана салынады. Өз кезегінде компания адамдардың теміржол арқылы қауіпсіз өтуін қамтамасыз ету үшін жаяу жүргіншілер төсемдерін жолдармен бір деңгейде төсеу жұмыстарын жүргізуде. 2017-2021 жылдар аралығында 64 станцияда осындай төсеніштер төселген. Ол төсеніштер жарықтандыру мен қауіпсіздік белгілерімен қамтамасыз етілген. Оған қарамастан, біздің компаниямызда адамдарды жолға шығу доғару мақсатында 24 станцияда қоршау салынған. Теміржол қауіпті аймақтардың бірі есептеледі, бірақ оны ескере бермейтін азаматтар бар, дейді құзырлы органдар. Шойын жолға жақын орналасқан жердің тұрғындары арасында рельсті оңды-солды кесіп өте беретіндер де жоқ емес. Жыл басынан бері 12 азамат түрлі дене жарақатын алса, 10 адам оқиға орнында қаза тапқан. Бізде қазіргі таңда жолды белгіленбеген жерлерде кесіп өту фактілері орын алуда. Бүгінгі таңда 10 мыңға жуық адам осы құқық бұзушылық үшін жауапкершілікке тартылып отыр. Бүгінгі таңда 5,5 мыңнан астам әртүрлі профилактикалық рейдтік шаралар өткізуіне қарамастан осындай міне көрсеткіш болып отыр. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 559 бабы 5-ші бөліміне сәйкес осы құқық бұзушылық үшін ескерту немесе 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл көзделген. Қазір көліктегі полиция департаменті мен Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы бірлесіп 2022-2024 жылдарға арналған жол картасын әзірлеген. Оның аясында темір жол нысандарындағы азаматтардың және жүк пен адам тасымалдайтын пойыздардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында 100% цифрландыру көзделіп отыр. Жоспарға сәйкес бекеттерге бейнекамералар орнатылып, шойын жол бойында қоршаулар орналастырылуы тиіс. Түрлі қауіпсіздік белгілерін қою да жоспарда бар, бірақ станциялардың өткелдері қашан қамтамасыз етілетіні белгісіз. Альмира Оразбай, хабар 24. Қала көшелерінде кептеліс, экрандағы жол қозғалысына назар аударыңыз. Теңге нығайып келеді. Ұлттық банк мәліметінше осыдан бір апта бұрын 450 теңге тұратын ақш валютасы 5 теңгеге арзандаған. Толығырақ Бағыт Бағамайдарында. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар алдағы 5 минутта. Теңге нығайып келеді. Ұлттық банк мәліметінше осыдан бір апта бұрын 450 теңге тұратын ақш валютасы 5 теңгеге арзандаған. Ал Қазақстан қор биржасындағы саудада ұлттық валюта 444 теңге шамасында сатылып жатыр. Мәселен, соңғы саудада ең төменгі бағам 1 доллар үшін 443,2 теңге. Ең жоғарғы бағам 447 теңгеге дейін барды. Соңғы мәліметтер бойынша елорданың ақша айырбастау орындарында ақш валютасы 448,5 теңге. Алматыда 448 теңгеден сатылып жатыр. Айта кетейік, 4 мамырда доллар құны 442 теңгеге дейін төмендеген еді. Қазақстан өңделген өнім экспортын арттыруға ден қоймақ. 2025 жылға қарай оның көлемін 41 миллиард долларға жеткізу көзделіп отыр. Сауда және интеграция министрлігінің мәліметінше былтыр көрсеткіш 26,5 миллиард долларды құраған. Ал биыл 1-ші 90-да 18,8 миллиард доллардың өнімі экспортталған. Бұл өткен жылға сәйкес кезең көрсеткішінен 32% жоғары. Оған қоса 1-ші 90-да экспортқа жіберілген тауарлардың тізілімі 767 тауар позициясына арттырылған еді. Бұл жағдайда жалпы экспорт көлемін ұлғайтып отыр.
Мемлекет қаражатын қалай басқару керек? Технологиялар бюджеттік тәуекелдерді азайтуға қалай көмектеседі? Алматыда осы мәселелерді қаузайтын қазынашылық қауымдастықтардың пленарлық отырысы өтіп жатыр. Оған қатысу үшін мегаполиске 21 елдің мемлекеттік қаржы мамандары жиналған. Алматыда Еуропа, оңтүстік, Шығыс Азия және ТМД елдерінің қазынашылық өкілдері жиналды. Барлығы да ПЕМНА және ПЕМПАЛ қауымдастықтарының мүшесі. Ал шараны қаржы министрлігі мен Дүниежүзілік банк ұйымдастырған. Биылғы жиында қазынашылық бақылау, тәуекелдерді басқару және ақпараттық технологияларды пайдалану тақырыптарына баса назар аударылған. Қазақстанда аталған ПЕМПАЛ ұйымына 2006 жылдан бері мүше. Дүниежүзілік банкте өз тәжірибесімен алмасады. Осы негізгі шараны негізгі мақсаты тәжірибе алмасу. Ол тәжірибе қазынашылық жүйелеріндегі ақпараттық жүйелердің дамуы, тәуекелдерді басқару және басқа тағы да басқа жаңағы салаларды қамтиды. Көптеген елде деректерді жинауға және өңдеуге ғана назар аударылады. Ал операцияларды мұқият талдау мәселесі тыс қала береді. Анығына келгенде мемлекеттік органдардың шығындарын бақылау тап осыған байланысты. Мұны байқаған Кореядан келген қазынашылық өкілдері пленарлық отырыста өз жүйелерімен таныстырды. Сегодня наша встреча, значит, бүгін осында Кореяның үш өкілі өздері енгізген технология бойынша тәжірибелерімен бөліседі. Оларда қаржыландыру жоспарынан бастап мемлекеттік сатып алу және төлем жасауға дейінгі барлық процесс жедел жүреді. Сол процестер желісінің бәрі бір жүйеге келтірілген. Жиын 26 мамырда қорытындыланады. Осы аралықта мемлекеттік қаржы мамандары бюджетті жоспарлау және болжау әдістерімен, бухгалтерлік есеп және басқа да тәжірибелерімен бөліспек. Банктерге елден қолма-қол рубль шығаруға тағы да рұқсат етілмек. Үкімет қаулысының жобасы бойынша оларға жылдың соңына дейін мүмкіндік беріледі. Түсініктемеге қарағанда бұл шара банктер үшін қолма-қол рубльді қолма-қолсыз түріне ауыстыру үшін керек. Сонымен бірге шетелдік банктердегі өздерінің корреспонденттік шоттарын толықтыру үшін қажет. Айта кетерлігі осындай шара 2022 жылдың 15 шілдесі мен 31 тамызы аралығында да болған еді. Ұлттық банк оның себебін банктерде жиналып қалған қолма-қол рубль сұраныстан асып кетті деп түсіндірген болатын. Алдағы 22 жылда әлемдік мұнай секторына 12 триллион доллардан астам инвестиция қажет. Бұл туралы ОПЕК бас хатшысы Хайсам Аль-Гейс мәлімдеді. Оның айтуынша 2045 жылға қарай жаһандық экономика 2 еседі өседі деген болжам бар. Сол уақытқа әлем халқының саны 1,6 миллиард адамға ұлғаяды. Болжам бойынша энергияға деген сұраныс бүгіннен бастап 2045 жылға дейін 23% артпақ. Сұраныстың өсуі тиісті инвестицияларды қажет етеді. Сондықтан әлемдік мұнай секторына 2045 жылға дейін жылына 500 миллиард доллардан салып отыру керек. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізмен бірге қаржы экономика саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Жарылсу ауылында 3 жыл бұрын пайдалануға берілген су тарату станциясы пайдаға аспай қалды. Оны салуға 400 миллион теңге жұмсалған еді. Алайда тұрғындар игілігін көріп үлгермеді. Себебін тілшіміз анықтап көрді. Жарлысудағы су тарататын жаңа станция бастапқыда 3 ай жұмыс істеген, бірақ тұрғындар ішуге жарамсыз ащы су болғандықтан пайдаланбадық дейді. Артынша жауаптылар су қорды таусылды деп нысанды жауып тастайды. Кейін анықталғаны, мердігер 2 ұңғыманы да қажетті тереңдіктегі су қорына жеткізе алмаған. Судың қазу тереңдігі 200 метр болатын болса, бізде есеп және аудит бөлімнің есептеуінше тексерісте ол біреуі 115, біреуі 135 қана метр ғана салынған болып шықты. Жерасты су соратын трубалар олар смета бойынша 335 миллиметр болған, а бірақ орнатылғаны 200 миллиметр. Насостары кәдімгі бытовой үйде тұрмыстық насостар қойылған. Айналып келгенде ауылымызға 500 миллиард ақша бөлінді, бірақ әлі 500 қасықта су ішпедік таза судан. Қомақты қаржыға салынған станция қазір кәдеге жарамай тұр, ал ауылдағы 1500-ға жуық халық кеңестік кезеңде қазылған артезиан құбырының суын пайдалануға мәжбүр. Оның өзінде бірнеше сағатқа ғана қосылатын суға кезекке тұрады, әрі тіршілік нәрін ақшаға сатып алады. Елді мекендегі әлеуметтік нысандар да осы құбырға қарап отыр. Мектептің асханасы да, әжетханасы да көгалдандыру, одан интернатымыз бар.
40 балаға орналасқан. Бүкіл жағдайының бәрі осы судан пайдаланады. Осы судан қалғаны біздің ауылға. Онда да біздің ауылға жетпей қалады. Бірақ бұл суға біз ақша төлейміз. Айына 10-12 мың, 15 мың теңгеге дейін шығындалып отырамыз. Жалғыз суының өзіне. Шыдам таусылған тұрғындар мәселені айту үшін аудан әкімдігіне барды. Жауаптылар жобаны қабылдаған сол тұстағы әкімнің ауысып, бөлім басшысының істі болғанын айтты. Ендігі кезекте тіршілік нәрін тарату үшін үшінші ұңғыманың құбырын 300 метр тереңге дейін салмақ. Жалпы 5 жылдық өзінің кепілдік мерзімі бар. Кепілдік мерзімге сәйкес қалай болса да су шығар көріп қой кепілдемесін. Сондықтан ол қазір үшінші ұңғымаға проект жасалып атыр. Проект жасалғаннан кейін үшінші оңымадан су шықса шығады, шықпаса осы біз арғарай құзырлы органдарға осы қорытындысымен құзырлы органдарға жүгінеміз. Талап арыз болама енді ол уақыт көрсетеді. Жаңағы мердігерге қаражатты кейін қайтару мәселесі, оның бәрі соны қорытындысынан кейін нақтыланатын бір. Жоба жасалып мемлекеттік сараптамадан өткенше 6 ай уақыт қажет, одан арғысы ұңғыма қазу жұмыстары бар. Сондықтан таза ауыз су шыққанша тұрғындар ескі құдықпен жан бағуға мәжбүр. Мерейбаев Тимур Сейлхан, Руслан Ахатілла, Хабар 24, Жамбыл облысынан. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Италияның Эмилия-Романия аймағындағы көп елді мекенді әлі де су басып жатыр. Аймақта ондаған қала зардап шеккен, 14 адам қаза тапты. 36 мың тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Өткен аптада басталған жаңбыр бірер күн бұрын тоқтады. Қазір табиғат апатының салдарымен жүздеген ерікті күресіп жатыр. Ауыл шаруашылығына орасан зор шығын келген. Ахуалға байланысты жақында президент Қасым-Жомарт Тоқаев Италия үкіметіне көңіл айтып жедел хат жолдаған еді. Бүгін осы елдің премьер-министрі Джорджа Мелани еліміздің басшысымен телефон арқылы сөйлесіп, қысылтаяң кезде қолдау білдірген үшін алғыс айтты. Бұл екі ел арасында өте жақсы қарым-қатынас орнағанының белгісі деп, екі жақты байланысты одан әрі нығайтуға мүдделі екенін жеткізді. Мұхтар Әблязов жазалану керек, заң осыны талап етеді. Франциядағы кассациялық сот осында шешім шығарды. Естеріңізде болса, бұрынғы банкир француз елінде өзіне артылған сенімді пайдаланып, қомақты қаржы жымқырды деген күдікке ілінген. Өткен жылдың 90-сында Әблязов саяси босқын мәртебесінен айырылды. Қазақстанда ол бизнес әріптесін өлтірді және ірі көлемде ақша ұрлады деген айыптармен сотталған. Енді Францияның апелляциялық сотына қарасты тергеу палатасы БТА банкінің экс-басшысының ісін қайта қарайды. Жаңадан жасақталған тергеу палатасы бұл істің мерзім аяқталды ма, соны анықтап шешім шығарады. Жарамдылық мерзім аяқталды деген ұйғарым жасалса, мен оған түсінбестікпен қараймын. Себебі бұл жоғары сот инстанциясының ұстанымына қайшы келеді. Ондай жағдайда Әблязов экстрадицияланбайды. Қазақстан, Ресей, Украина мен Ұлыбритания аумағында жасаған қылмыстар үшін қудаланбайды. Бірақ жарамдылық мерзім аяқталған жоқ деген шешім шықса, ол тағылған айыптар бойынша қудаланады. Францияның мемлекеттік және дипломатиялық органдары Қазақстанда жазасын өтеу үшін Әблязовты экстрадициялау туралы шешім қабылдайды деп үміттенемін. Түркияда алдағы жексенбі күні президенттік сайлаудың екінші туры өтеді. Бірақ шет елдерде тұрып жатқан азаматтар дауыс беруді бастап кеткен. Саяси шара бүгін аяқталуы тиіс. Додаға елдің қазіргі президенті Режеп Тайып Ердоған мен оппозиция атынан Кемаль Калыджидароғлу түседі. Алғашқы турда Ердоған 49,5%, ал Калыджидароғлу 44,88% дауыс жинаған еді. Бірінші турда жеңіліп қалған Синан Оган қазіргі мемлекет басшысын қолдайтын мәлімдеді. Ақшта дефолт болмайды. Бұл туралы ағы басшысы Джо Байден мен республикалықтар арасындағы келіссөздер нәтижесінде белгілі болды. Дегенмен Конгресс мүшелері мемлекеттік қарызға қатысты проблема бар екенін жасырмайды. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, бұл жағдай жергілікті билік өкілдері арасында бірнеше апта талқыланып келеді. Күн тәртібінде мемлекеттік қарыз шегін көтеру мәселесі тұр. Демократтары кәсіпорындар мен азаматтарға қатысты салық мөлшерін көбейту керек деп отыр. Республикалықтар бұған үзілді-кесілді қарсы. Естеріңізде болса, жергілікті қаржы министрлігі ақыштың қаржы жүйесі маусымның бір күні дефолтқа ұшырауы мүмкін деп мәлімдеген еді.
Президент пен Маккарти кеше дефолттан құтылу жолдарын экономикамыздың дағдарысқа шырауын болдырмау үшін нәтижелі кездесу жүргізді. Бірақ әрине мемлекеттік қарызға қатысты түйткіл көп, алайда екеуде дефолт болмайтын растады. Бұл жағдайдан құтылудың жалғыз жолы проблеманы жан-жақты қарастыру және екі жақты бюджеттік келісімге қол жеткізу. Мексикада жанартау оянып, қалыларды көк түтін басты. Попокатепетель Латын Америкада ең қауіпті әрі белсенді вулкандардың бірі. Қазір одан шашылған зиянды қалдықтар 5 шақырым қашықтыққа тараған. Мектептер уақытша жабылып, әуежайы жұмысын тоқтатты. Жергілікті билік жағдай ушықса, тұрғындарды эвакуациялауға дайын. Болжам бойынша апаттан Эль-Попо аймағын паналайтын 25 миллион адам зардап шегуі мүмкін. Жанартау алғаш рет 1994 жылы оянған еді. Уругвайда өзен көлдер тартылып барат. Тіпті елдің жартысын ауызсумен қамтайтын қоймада 10%-ке жақын су қалған. Бұған Оңтүстік Америкада ұзаққа созылған қуаңшылық себеп болып тұр. Ауызсу сапасы да күрт нашарлап кеткен. Осыған байланысты кәсіподақтар алдағы күндері наразылық шараларын ұйымдастырмақ. Ал Англиядағы өзендердің экологиялық жағдайы көңіл көншітпейді. 80% талапқа сай емес. Бұл Европа бойынша ең нашар көрсеткіштердің бірі. Мамандар жағдай бұдан да нашар болуы мүмкін дейді. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Ұлыбританияда күн жылынып, жағажайда су спортмен айналысатындар қатары көбейді. Алайда Девон графтығында спортшылар судың сапасына қатысты алаңдаулы. Өйткені жуырда жергілікті компаниялардың бірінің мұнда ағын сулардың ағызғаны анықталды. Сол үшін кәсіпорынға 2,5 миллион фунт айыппұл салынды. Енді осыдан кейін тұрғындар өз денсаулығына алаңдай бастаған. Судың сапасы нашарлап кеткен. Әрине, біз оны шейіндеп жатқан жоқпыз. Соншалықты таза болсын деген талап қоймаймыз. Бірақ соңғы оқиғалардан кейін денсаулығымызға алаңдаймыз. Суға түсуге қорқамыз. Ұлыбританияда 425 жағажай бар. Көбінде судың сапасы тиісті талаптарға сай келмейді. Әсіресе осы Девон графтығындағы өзен көлдердің жағдайы алаңдатады. Сондықтан мұнда суға түсу маусымы аяқталғанға дейін, яғни 42 дейін арнайы датчиктер орнатылған. Белсенділер апта сайын ондағы аммиак мөлшерін тексеріп отырады. Біз судағы түрлі бактерияларды зерттейміз. Соларға қарап, тіршілік нәрінің қаншалықты таза екенін білеміз. Судың сапасына қатысты ақпарат интернетте жария етіліп отырады. Оны ластаған компаниялар жауапқа тартылады. Кейінгі 5 жылда оларға 250 миллион фунт айыппұл салынған. Алайда соның өзінде кәсіпорындар қоршаған ортаға зиянын тигізуін жалғастырып келеді. Сондықтан экобелсенділер айыппұл көлемін арттыру керек дегенді алға тартады. Қоршаған ортаны қорғау агенттігінің мәліметіне сәйкес, 2021 жылы жергілікті компаниялардың өзен көлдерге лас қалдықтарды ағызуының 373 мың дерегі тіркелген. Сорақсыз сол жағажайдағы датчиктердің 90% істен шыққан көрінеді. Сондықтан экологтар шындығында жағдай біз ойлағаннан да қауіпті болуы мүмкін дейді. Жұлдыз Атагелдиева, Сандуғаш Байғуаныш, Хабар 24. Табиғат қорғаушы Greenpeace ұйымының белсенділері Женевадағы әуежайдың жұмысын бірнеше сағатқа тоқтатты. Мұнда бизнес-джеттердің көрмесі өтіп жатқан. 100-ден аса адам ұшу-қону жолағына шықты. Олар жекеменшік ұшақтардың қатынасына тыйым салуды талап етті. Бизнес-джет бір сағатта ауаға 1 тонна көмір қышқыл газын шығарады екен. Соңғы 20 жылда жекеменшік ұшақтардың саны 2 есе артты, дейді экологтар. Тек азғантай адам жеке меншік ұшақты елене немесе жалға алады. Бұл кісілер қоршаған ортаны шамадан тыс ластайды. Климаттық дағдарыс күннен күнге ұшығып келеді. Еуропада қыс бойы қуаңшылықты көрдік. Енді көктемгі дауылдар басталды. Ал осы кезде болашағымызды ойламайтын шіріген байлар ортамызды ластап жатыр. Мұны доғару керек. Қытайдың ғылым экспедициясы Эверестке көтерілді. Олар әлемнің ең биік шыңында зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Ғалымдар қар мен мұздың үлгілерін жинайды. Бұл ауаның ластануын анықтауға мүмкіндік береді. Экспедиция мүшелері 5200 метр биіктіктегі негізгі лагерге орналасты. Олар осында бірнеше ай бойы жаттығып дайындалды. Атанамның үйі тау етегінде, бала кезінде ешкі баққанда негізгі лагер аппақ болатын. Бәрі таза, керемет еді. 20 жыл өткеннен кейін ауарайы қатты өзгерді. Мұз еріп, мұздықтар тартылды. Негізгі лагерде енді қарда жоқ.
Абай облысының Березовка ауылының 277 тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілді. Аудан әкімдігінің хабарлауынша, елді мекен халқының көпшілігі өз көлігімен кетіп қалған. Ал ауылда қалған 3 адам кеше түнде аудан орталығы Барадулихаға жеткізілген. Өңірдегі өртке қатысты соңғы жаңалықты біздің тілшіміз Азамат Қасым телефон арқылы айтып беруге дайын. Азамат, бір ауылдың тұрғындарының қауіпсіз жерге көшірілгенін айттыңыз, өртке жақын қалған екі ауылда жағдай қалай болып жатыр? Қайырлы күн, студия. Әуелі тұрғындары толық қауіпсіз жерге көшірілген Березовка ауылы туралы қысқаша айтсам, бұл жерде бір емес екі елді мекен орналасқан. Бірі Березовка шипажайы, екіншісі Березовка фатхозы деп аталады. Березовка шипажайындағы соңғы қалған үш адамның Барадулих ауылына жеткізілген, жаңа ғана өзіңіз айтып өттіңіз, оның екеуі туысқанына барса, бір адам колледжге орналастырылған. Екі ауылға да кезекшілік қойылған. Елді мекендегі 5 бас ірі қара, 25 жылқы мен 60 бас суақ мал басқа аумаққа жіберіліпті. Ал қалған екі ауыл Ивановка мен ауыл елді мекендерінің тұрғындарына өрттен қауіп жоқ дейді төтенше. Ал енді өрттің өзіне келсек, қызыл жалынның таралуы тоқтағанымен өрт әлі толық сөндірілген жоқ. Төтенше жағдай мамандарының айтуынша, қазір негізінен құрғақ шөп жанып жатыр. Өрт сөндіруге дәл кешегідей 402 адам мен 100-ге тарта техника, 2 тікұшақ жұмылдырылған. Төтенше жағдай министрлігінің таратқан соңғы ақпаратына сүйенсек, ведомство басшысының орынбасары генерал-майор Марат Күлдік оқиға орнына келген. Және тағы бір ақпарат, бүгін Астана қаласы, Павлодар және Қарағанды облысының құтқарушыларымен бір тікұшақ көмекке келеді. Ми-8 тікұшағы Қарағанды қаласынан әуежайынан ұшып шыққан. Марал, менде бар ақпарат әзірге осы. Рахмет, Азамат, бізмен тікелей байланыста болған осы өңірдегі тілшіміз Азамат Қасым. Тақырып біздің тілшілеріміздің назарында. Жаңалық түсе салысымен сіздерге хабарлайтын боламыз. Қонаев қаласында кәріз жүйесі әбден тозған. 50 жыл бұрын салынған су тазалағыш қондырғы да әбден ескірді. Құбырларды ауыстырмаса кез келген уақытта апат болуы мүмкін, дейді мамандар. Құрылыс қарқыны артып, халық саны өсіп келе жатқан қаланың басты мәселесі қашан шешімін табады? Тілшіміз анықтап көрді. Батыс жақтан жел соқса, қаланың 5-ші ықшамауданын жағымсыз иіс шайлайды. Сасық ауа төңірекке тез тарайды. Әсіресе жаздың ыстық күндерінде тіпті қиын. Есік терезелерді қанша жапсақ та иіс оңайлықпен кетпейді, дейді тұрғындар. Бізде нені канализацияны әлі ауыстырмаған трубалар. Соны иісі келеді, например. Сондай жағдайлар мен соны нетер болады жаңартса. КСК-лар жұмыс істемейді, подвал тазаламайды, бықсып жатады бізде. Сол жағыны кішкене қараса. Неше жыл, не 30 жылдан 40 жылдай тұрып жатырмыз. Өмірі сондай не салған жоқ. Су ақпайды ол жерден бәрібір. Сточный канавалары салған ғой, темірмен жауып. Оны бітелгенде де су бәрібір сол жерге келмейді, та ақпайды та. Тұрғындар байланған лас су осы жерге жиналады. Бұл нысан 1968 жылы, яғни Қапшағай қаласының іргесі қаланғанда салынды. 50 жылда күрделі жөндеу жасалмаған кәріз жүйесінің бүгінгі ахуалы аяныштақ. Құбырлар шіріп, әр жерден тесілген. Осы су тазалауыш жүйе арқылы күніне 25 мың текше метр су өтеді. Қаланың басты мәселесін жоғарыда реттеу үшін биыл бюджеттен 10 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржы 11 су сорғыш станцияны жаңғыртуға жұмсалады. Қазір ағымдық жұмыс басталып, жыл басынан бері 1,5 шақырым құбыр ауыстырылды. Ал кәріз жүйесін толық жаңалау мемлекеттік және жекеменшік әріптестік бағдарламасының негізінде іске асады, дейді әкімдік өкілдері. Қазіргі таңда технический құжаттар дайындалып жатыр. Екінші этапта қандай компания сәйкес келеді, соған біз хаттама жібереміз. Бұл косты 100% жаңа кост салынады, жаңа технологиямен. Қонаевта қазір 55 мыңнан астам адам тұрады. Қалада 240 көпқабатты тұрғын үй бар. Бұған әлеуметтік нысандарды, мемлекеттік мекемелер мен сауда ғимараттарын қосыңыз. Барлығы орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Одан бөлек жаңа үйлер мен түрлі нысан салынып жатыр. Сондықтан кәріз жүйесін салу кезек күттірмес мәселе болып тұр. Жалпы жобаның құны 15 миллиард теңгені құрайды. Екі айдан кейін басталатын құрылыс 2 жылда аяқталуы тиіс, дейді мамандар. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Қонаев қаласынан. Елорда іргесіндегі 69-шы мектеп гимназияда 10 саусағынан өнер тамған мұғалім көп. Бірі ұстаздықпен қатар ұсталықты қолға алса, енді бірі тоқыма өнерін хобби қылып жүр. Бүгінгі кейіпкеріміз бос уақытында үйлердің қабырғаларына сурет салады. Толығырақ тілшіміз тарқатсын.
Назерке Кемел Ақышев атындағы 69-шы мектеп гимназияда бастауыш сынып мұғалімі болып жұмыс істейді. Еңбек жолын 2015 жылы бастаған маман бос уақытында бейнелі өнермен айналысады. Білім беру ордасындағы біраз мұрал Назеркенің қолынан шыққан. Ең бірінші салған суретім ұстаз бен оқушылардан басталды. Өзіміздің директорымыз Жұлдыз Қуанышқызының ұсынысымен басталды сол сурет. Сол ары қарай шабыттанып, екеуміз бірге ақылдасып, неше түрлі хабарлықтарға жамбытырып, және суреттерді бастадық. Бойындағы дарынын дамытып, табысын арттыру үшін Назерке басқа мекемелерден де тапсырыс қабылдайды. Оның ішінде дәмханалар мен демалыс орындары да бар. Түнгі клубтарға да салған болды, бала бақшаның ішінде де, мектептің ішінде де салған жұмыстарым өте көп. Негізі суреттің үлкендігіне, қиындығына қарамай, менің шабытыма байланысты. Суретші көбіне майлы және акрил бояуларын қолданады. Өйткені денсаулыққа тер зияны аз. Көңілім көтеріліп шабытым ашылса, бір апталық жұмысты бір күннің ішінде бітіремін, дейді Назерке. Өзінен үлгі алатын шәкірті көп. Оқушылары сынып жетекшісінің еңбегін жоғары бағалайды. Назерке апай өте суретті әдемі салады. Және маған Назерке апайдың суреттері ұнайды. Оның суреттері коридорда, сыныбында да болады. Мектебімізде Назерке апай кез келген суретті жақсы салады. Қолынан шыққан пейзаж бен портреттері өте ұнайды. Бізге бейнелі өнері пәннен сабақ береді. Жалпы ұжым ішінде өнерлі ұстаз көп. Мектеп директорының оқу ісі жөніндегі орынбасары Маржан Алпысбайқызы осылай дейді. Бізде енді жалпы мектебімізде өнерлі ұстаздар өте, шығармашыл ұстаздар өте көп. Атап айта кетсек, Сәулеш Итаятқызы қол өнерден жаңа кілем тоқу, одан кейін бізде ағаш жұмыстарымен жасайтын ұстазымыз бар, Әлімжан ағай, яғни Әлімжан ұстазымыз. Ол кісі де міне шығармашыл ұстаз, жоғарғы деңгейде кәсіби тұлға. Назеркенің бұл өнерін жолдасы да қолдайды. Өйткені келіндік қызметін қатар алып жүруге еш кедергі емес. Өнерлі адамды шектеуге болмайтынын жақсы түсінеді үй іші. Мирлан Алтынбек, Артур Горшняков, хабар 24. Абу-Дабиде халықаралық кітап жәрмеңкесі өтті. Биылғы көрмеге әлемнің 60 елінен делегат келді. Арасында қазақстандық баспагерлер де бар. Көрмеге қатысушылар жаңа технологиялармен танысып, тәжірибе алмасты. Биыл көрмеге 150 мың адам тіркеліпті. Олар авторлар, баспагерлер, аудармашылар, технологиялық компанияның қызметкерлері. Кітап ісі саласының кәсіпкерлері осы көрмеден жаңа серіктестер табады, ал авторлар жаңа аудитория жинайды. Бұл мүмкіндік. Қазақстандық баспа мамандары мұны жақсы біледі. Жыл сайын болмаса да араға жыл салып арнайы келеді. Баспадан жаңа шыққан кітаптарды да ала келеді. Қазақстанның баспагерлері қауымдастығы 15 жылдан бері шетелдің кітап жәрмеңкелеріне отандық баспалардан жарық көрген кітаптарды таныстырып отырады. Абу-Даби көрмесіне қазақстандық ақын жазушылардың үздік туындылары мен аударма кітап, танымал әдебиеттер қойылды. Көрмеге қатысудағы мақсат, біз араб елдерменен баспалардың арасындағы авторлық құқықтың алмасуы, аударма байланыстарының, кітап аударма байланыстарының тығыз болуын, және де осылай авторлық құқықтың сатылуын, және авторлық құқықтардың сатып алынуын осы бойынша келіссөздер өткізуге келдік. Әлемдегі көптеген кітап көрмелеріне үздіксіз қатысып тұрамыз. Осыған дейін біраз кітаптар аударылды. Ол кітаптар әр тілде орыс, қытай, түрік және араб тілдеріне аударылды. Дәстүр бойынша Абу-Даби кітап көрмесін ұйымдастырушылар әр жылда әр түрлі елдің ақын жазушыларына арнайы шақырту жасап, құрмет білдіреді. Биылғы көрменің қонағы Түркия мемлекеті. Әдебиет әлемін паш ететін 30-ға жуық ақын жазушы, академиктер мен өнер қайраткерлер келіп, әдеби мәдени сұхбат өткізіп, қолтаңба қою рәсімін жасады. Кітап сүйерлерге жаңа кітаптарды таныстырып, кескіндеме, каллиграфия және иллюстрациядан шеберлік сабақтар өткізді. Ұлыстарарасы Абу-Даби кітап фуарында. Мұнда келгенімізге әрине қатты қуаныштымыз. Түрік әдебиеті әлем назарында. Әлбетте, түркі тілдес елдер біздің түрік әлемімен арамыз жақын. Байланысымыз жақсы. Ағылшындық Джон Саттерли кітап саласына өмірін арнаған адам. Әйелі үш баласын алып, кемемен мұхиттар асып, әлем жарлайды. Джон қызмет қылатын компанияның елігінде 5 алып кеме бар. 52 жылдан бері осылай кітап саудасын жолға қойған. Жуырда ғана сатып алынған су жаңа кемемен Азия елдерін, Малайзия, Сингапур, Таиланд, Камбоджа, сосын Африканы аралап, таяу шығыс елдеріне бағыт алыпты.
Unfortunately, it's not possible for us to bring our ship. Өкінішке орай Қазақстанға бара алмаймыз. Дегенмен, бүгін көрмеге келген қазақстандық әріптестерімізбен танысып, байланыс орнаттық. Ақпараттық заман туып, адам заттың кітап оқудан қалып бара жатқандығы жиі айтылып жүрсе де, кітаптың қадіріне жеткендер анық біледі. Артық ғылым кітапта ерінбей оқып көруге. Абай сөзі. Айтқандай, халықаралық кітап көрмесі 28 мамырға дейін жалғасады. Бибігүл Санбаева, Нұраш Райс, хабар 24, Абу-Дабиден. Сағат 10-да мәжілістің жалпы отырысы басталады. Отырысты тікелей эфирде арнамыздан көре аласыздар. Әзірге айтарымыз осы, бастап тарапқа арна қосылып болсын.